келіп түсіп бәкір әбдіжәлел қошқарұлына берді. Қорқыт ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің Мұстафа Шоқай тұғыны ғылыми зерттеу орталығының ғылыми жетекшісі, профессор, үлкен мемлекет қайраткер. Рахмет, Мұстафа Шоқай. Біздің мен өскен отбасына қатысы бар тікелей. Менің әкем Бәкір болса, Бәкірдің әкесі Сопбек, Сопбектің әкесі Басқақ Батыр, ал осы Мұстафа Шоқай сол Басқақ Батырдың қарындасынан туған. 53 жылдары Қызылордаға көшіп келгенімізде Нұртаза ағамыздың отбасымен бірге отырдық. Мәдияр деген баласы өзі сол қаланың басындағы кооператив деген жерде қазақ мектебінде, орта мектебінде орыс тілінен беретін, ол кезде орыс тілінен беретін адамдар аз болатын. Сауаттылығы көрсететін нәрсе. Зүлфия шешеміз айтып отыратын, біздің қайнағы жеті патшаның тілін біледі деп. Және сақал мұртын алтынның буына ұстады деп отыратын. Бұл алтынның буына ұстау болмайды деген ғой. Ол көрініп, бірақ енді жаңағы нұрекеменді Нұртаза біздің байланысымыз жоқ деген ғой, бірақ байланысы болған. Кітапты оқысаңыздар, көшірген кітабын оқысаңыздар, оны білесіздер, байланыстың қандай жолдармен болғанын түсінуге болады. Алаштың көсемдерінде келіп кетіп. Бүгін айтқан жоқ, байланыс туралы бар, байланыс болған. Иә, мен жаңа аңғалдаған болып, сыртқа шығып кетіп, жағдайын біз сөйтіп тұрған, енді бірақ оны мойындамайды ондай жерде. Енді бір айтайын деген сол Мәдияны жұмыс істеп кеттік. Баласын, інісінің баласын жұмыс істеп кеттік. Қайта қайта ағыз түсіп, қалып жауының баласы мектепте қалай мұғалым болады деп. Сол өзіміз жазды. Иә, өзіміз, сол өзіміздің ағайындар, алысымыз. Сол бір күні бізді үйге шақырды, мен енді онда сол он шамамен он жастамын. Оны атам мен екеуміз бардық, сосын айтты, ағамен көшетін болдым. Оңтүстік Қазақстан көшпесін болмады. Мақтаралға отырылатын өзімен қайта қайта тексеріп қоятын емес деп сөйтіп көшіп кетті. Сол байланысты біз өзін көріп алдық. Енді мен бірақ тақырыбымды әдейі қойып едім. Мұстафа тану және көшетінді арқа фамилиясын атын қойып отырмын. Ол жайдан жай емес. Қазір енді Мұстафа Шоқай туралы айтатын болсақ, көшетінді атын айтып болу мүмкін емес. Автоматты түрде көшеден мәт шығады. Енді сіздер білесіздер, 2015 жылы мына кітапқана бір библиографиялық көрсеткіш шығарды. Сонда 1409 еңбек Мұстафа Шоқай туралы жазылған екен. Ал енді өзінің еңбектерін 9 тілде жазғанын білесіздер. Оның ішінде енді 500-дей орыс тілінде, 105 еңбегі француз тілінде жазған, оған еңбекті ағылшын тілінде жазған. Мен енді қанша болғанын біле алмадым, бір жерде мақалаларын салыстырып көріп едім. Екі жылға жетер-жетпес уақытта грузин тілінде үйреніп алып, грузин тілінде бір Парижге барғанда грузин тілінде 13 беттік мақала жазған Түркістан деген. Одан бір жерде бір жігіттерге жіберіп аударттырып алдым қазақша, орысшаға. Міне осындай әдемі. Ал енді толып жатқан мақала, қолып жатқан еңбектер үшінде бір екі еңбекті тоқтай кетейін. Өзім көрген қолымдағы мен мысалы ең алғашқы шыққан, енді біз мына Бақыт Садықова деген қарындасымыз бар, соның екі еңбегі. Бұл енді иммиграцияға Түркістан регионына байланысты жазған. Бұл өте өзек деген білесіздер. Осы Түркістан регионына байланысты Мұстафа Шоқайға әлі де осы ілесіп келе жатыр. Қызылордада қайшылы Мұстафа Шоқайға үлкен ескерткіш қойылғанда Правда газетіне сол мына осындай немістермен байланысы бар адамға ескерткіш қойылды деп газетке де жазды. Мына шығыс Қазақстанда бір кісі бұл осындай байланысы бар деп жаңа Бегман сонымен соттасып әйтеуір жеңіп шықты. Осындай нәрселер әлі жалғасып келе жатыр. Шын мәнісіне келгенде жаңағы бұйрық 22 желтоқсанда шыққанда, ал бұл кезде Мұстафа Шоқай ауыр Виктория больницасында жатты, 20-ші күні қайтыс болған дейді. Ал енді Түркістан легионы, ол 42-ші жылы Польшада жазда құрылды. Бірақ осыны айтып қалған нәрсе бар, енді бір нәрсе бар. Мұстафа Шоқай енді жеке өз былайынша жүрсе оны кіргізбейді, сондықтан ол арнайы бір 600-дей комиссия бар болды, лагерьлерді арнайы. Сол комиссияның мүшесі болу үшін
болсын, құрамда болу керек болды. Сон кейбіреулер шатастырады деген екен. Енді жаңағы екі жұмыс, меніңше бір өте тәуір жұмыстар деп есептейміз, орыстың де жазылған, олардың енді бір қиындығы қосымша материалдары шет тілінде, оны кез келген адам оқи алмайды, егер соны аударып жатса, біраз ақпараттар алуға болады. Енді өздеріңіз білесіздер, Мұстафа Шоқайтану негізі Түркияда қалыптасты. Онда үлкен ғалымдар болды, Мұстафа Шоқаймен тікелей қызмет істеген адамдар болды, әртүрлі көзқарастар да болды. Жаңа Валидийді айтып жатырмыз ғой енді, бірақ мынада айтуғанда Валидий мен екеуінің арасында үлкен қайшылықты жағдайлар болған нәрселер бар. Тіпті Түркістан бақтариятын Мұстафа Шоқайды құрды деп айтуға ауыз бармай, олар кімнің Әлихан Бөкейханның резиденциясында отырғанда сол мұқтариятты құрасын деп тапсырма берді деп жазғаны бар. Ол еш уақытта да ондай кезде ондай тапсырма беретін жағдай жоқ, бірақ сол сондай да жазған жағдайлары бар. Енді бірақ үлкен қайраткер ғой, үлкен тарихшы, бірақ кейбірді кезде ептеп шындықтарын білгеніміз дұрыс болады. Енді осы бұл бір үлкен бір деңгейге келіп еді. Әбдуақат Қарағанмен бе шықты, кімнің Дархан Құдырәлиевтің кітабы шықты. Ал бірақ Мұстафа Шоқайтануда ерекше бір белес, бұл енді көшекеннің атымен байланысты екенін әрқайсыңыз да білесіздер. Жаңа болса мәкен бәрін айтты. Мен енді азынаулақ басқа жұмысым болмағасын, енді осы шығармаларын қарай, сонда қарап отырсам, енді Көшекен ана кітабында оқып шықтым, кейін алғы сөздерінде қарайын. Шын мәнісінде әлемге танылған, Мұстафа Шоқайдың әлемге танылғанын Көшекен дәлелдеп шықты. Сөйтті де бұл тұлғаны шын мәнісінде тоғырылды. Ал енді бұл өте бір ерекше Мұстафа Тамырға қосылған ерекше еңбекте байқа оған. Кейді оқып отырып таңғаласын, Мұстафа Шоқайдың өзіне де таңғаласын. Мына алғашқы шыққан екі томдықта 100-ден астам халықаралық тақырыпқа жазылған мақалалар бар. Сол мақалаларды оқып отырсаң, қалай соншалық білімпаз болуы мүмкін адам? Қалай соны мәні біле берген? Қолына кәдімгі жер шарының глобусын алып, соны айналдырып, халықтар, мемлекеттердің арасында қарым қатынасты осы сергек бақылап отырған сияқтанады деді. Бүтін жер шарын қол алақанына салып отырған сияқтанады. Ал енді бұл ұлмақтылық, мәкен айтып жатыр ғой, шын мәнісінде ұлмақтылық. Өздеріңіз білесіздер, бұдан Жапонияның ғалымы Ояма Димахуэке айтады ғой. Бұл енді мына түрік қайраткерлерінен атап-атап келеді, жаңа абзацтан осылардың осы жауаптың ішінде Мұстафа Шоқай ерекше дейді. Оның ерекшелігі бар. Атып қоймай ақ қой, бірақ өзінің ерекшелігі. Мен тағы бір таңғалатын нәрсем, соншалықты 9 тілде сөйлеп отырып, 9 тілде мақала жазып отырып, 1936 жылы Түркістан жастарының алдында қазақша сөйлеген сөзі, бұл сөз сөйлеудің нағыз үлгісі. Логикада жүрді, шындық та бар, факті де бар, тарих та бар, алда тұрған міндет те бар. Сол бір бетке жетер-жетпес нәрсеге сый көрді. Соншалықты таза сөйлеу, соншалықты өткір сөйлеу. Мен бұлай дейін дейді, бұл сөзді тыңдаған кезінде от шашып тұрады, қасынан өтсін, жалынға түсетін сияқтысын. Сол шалып тұрып, құдыры түсетті. Бұл әрді Мұстафа Шоқайдың бір келемеді. Көшекеннің еңбегіндегі ерекше бір көзге назар аударатын дәрсе, Көшекен еңбегінде Мұстафа Шоқайдың отбасындағы тәрбиесінен ерекше көңіл бөлген. Ал біз кейде осы нәрсеге көп көңіл бөле бермейміз. Менің бұрада айтқым келіп отырған, әсіресе бүгінгі біздің балдардың отбасындағы тәрбиеге көңіл бөлгенімізден балдардың кім болып жатқанын өздеріңіз білесіздер ағайындар. Егер бала отбасында дұрыс тәрбие алмаса, ол өмір бойы дұрыс тәрбие ала алмайды. Сондықтан да ең бірінші тәрбиенің қазығы отбасында тәрбиеге көңіл бөлу керек. Отбасындағы тәрбиені көрген бала ол қоғамдық жұмыста да мықты болады. Мұстафа Шоқайдың мықтылығы да осында. Әйтпесе сол кезде жұртқа келгенде Құран жат айтып беру деген әкесі Ресейде бармаған жерлері жоқ жас кезінде. Қанша жерлерге апарған, соны көрсін деген, білсін деген. Бұның бәрінде
бізге үлкен өнеге болады. Көшебемнің ең бөгінді бұл мәсілдер өте жақсы жазылған. Бір үлкен үлесі деп ойлаймын. Ал енді эмиграциядағы жағдай, Түркістан мұқтариатын құрудағы жағдай, енді өздеріңіз жақсы білесіздер ғой, сол Түркістан мұқтариатын құрғанда жақсы адам ғой, 30-ға жетер жетпес. Соншалықты соның көсемі болу, соның идеологы болу, соның ұйымдастырушысы болу, соның басшысы болу, ол енді құдірет қой. Сондықтан меніңше біз әлі Мұстафа Шоқайдың әлдеде бұл үлкен таудың етегінде жүрміз. Қазіргі шейін әрине Мұстафа Шоқайдың өміріне қызметіне, саяси қызметіне байланысты көп нәрселер бар. Бірақ көшірменің тағы айтқан бір керемет бір ойы бар. Осы ой меніңше Мұстафа Танудағы біздің қазіргі міндеттерімізді, алдағы міндеттеріміз осындай бар. Былай дейді көшірмен. Қайраткерлігі мен ғұламалығына, мәмілегерлігі мен шешендігіне, дүниетаны мен идеялық мақсат мұраттарына, адамгершілік бір қасиеттеріне тіл көп іспеттес, аз адамды шығармалық мұрасы әлде зерттеу керек. Мінекей біздің ендігі білетін нәрсеміз осы шығармаларды зерттеу. Осы уақытта біздің университет бірсыпыра жұмыстар жасап жатыр, мына қоғамтанушыларды ұйымдастырып, сол Мұстафа Шоқайдың еңбектерінен қолымыздан келгенше энциклопедияда пайдалануға болады ғой деген мақалалар жаздық, жазып жатырмыз. Әлі жұмыс көп. Әрине саяси қызметінде ашылмаған нәрселерді көп. Мысалы, Ресейдегі жұмыс деген кездер бір көп біле бермейміз. Түркістан мұқтариатына байланысты құрылған кезінде көп нәрсені біле бермейді. Бәрі жалпы, бәрі қолға тимейді. Ал енді кейде ойлайсың, қалым қалай дамиды, бәрі жабық, бәріне кіріп қойып қойған, бәрі секрет, бәрі секрет, пәлен жүретіп көтті әршілат емес. Елбасымыздың бүгінгі тәуелсіздік жөндегі айтқан идеяларымен ұштастырып отырып қана тәуелсіздікті тұғырлету болады. Біз осы бағында, көп жұмыс істеуіміз керек. Мына көшекөңнің еңбегі Мұстафаның жан жақтан тануға үлкен үлес қосылған еңбек, ал біз енді сол идеяларды бүгінгі тәуелсіздіктің алдында тұрған идеялармен ұштасып жататын болсақ, біздің шығармаймыз әлі жоғары алда деп ойлаймын. Рахмет сіздерге.